Ал видео басталмас бұрын достар, сендерге блогер Ерке болам деген арнаны ұсынам. Бұл жерден керемет Майнкрафттан видео көре аласыңдар. Шапкасы да керемет, авасы да керемет. Давайте осыны 100 подписчикке жеткізіп тастайық. Ал біз Майнкрафттан видеоға кеттік. Бәріне сәлем. Сіздермен Мейірбек. Және де бүгін біз Майнкрафтты жалғастырамыз. Алдыңғы серия естеріңізде болса, біздерде көлік сатып алдық. Ал бұл серияда біз күшік асырап алатын боламыз. Асырап алғанда мен бұл күшікті үйретіп қойдым. Ал біз кеттік. Бізде что-то тағы да кеш батты. Видеоны бастар алдым. Мына жерде менің күшігім. Осы жерде тұратын болады бұл. Ал почтаға ештеңе келген жоқ. Жарайды. Бүгін достар, бүгін не істейміз? Бүгін біздер дейтін ауылға барып қайтамыз ау шамасында. Менде деген өте керемет байлықтар көбейіп кетті десем де болады. Өйткені алдыңғы серияда мен подвалдан бір сундук алмас тауып алсам, ал мына жақта мен деген бір сундук зумруд тауып алдым десем де болады. Мінекей. Осынша зумруд бар менде. Және де мен бөлмеме кірем ғой да. Қазір барамыз осылайнан. Тез барамыз, тез. Және де достар қараңдар, міне осы жаққа кіремін ғой. Сол кезде ең көп мән берілмейтін нәрсе мынау шкаф екен, қараңдар. Осы шкафтың ішін ашып сәл не бар екен десем, осындай 4 сундук тұр достар. Сонымен ішін асып қалсам, осындай керемет сандықтағы байлықтар көп болды менде. Достар, білмедім, бұл видео қысқа шығуы мүмкін, оған айып етпейсіңдер енді. Және так, не десем болады? Жарайды, ұйықтап алайық. Опа, міне жарайды. Енді осы серияда біз ауылға барып келеміз де. Анау біреумен сөйлесіп қайту керек. Әйтпесе ол, ой, ішем. Оп. О, жарайды. Опа. Ну, жарайды, енді ваннаға түсіп алсалайық. Опа, болды енді. Ойлап жатқан шығарсыздар, неге әр серия сайын тышады бұл деп. Жарайды, ештеңе етпейді. Барамыз. Ауылға барамыз. Бізде осындай кухня бар. Алдыңғы сериялар көрсеткенмін. Және де достар, менде мини конкурс ойнатылып жатыр. Давайте соған қатысамыз. Комментарияға қатысамын деп жазып кетсеңдер болды. Оған пиар ойнатылады достар. Пиар ұтып алуың мүмкін. Жарайды, біз кеттік ауылға. Әйтеуір дегенде ауылға да жетіп келдім ау. Жарайды, мен осы ауылда достар, менде бармаған жерлер бар екен. Осы ауылда, яғни ойла кетіп жатыр. Жарайды, бармаған жерлер көп екен осы ауылда. Мен сендерге көрсетіп кетейін осы жерден. Міне, ана таудың ұшына шығып көреміз бүгін. Мына жерде құдық бар екен, мен бұрын білген жоқ. Мынандай ма? Бұнда шен табыла саламыз. Сонымен так, менің үйім тұр ма? Үйім тұр. Жарайды, енді. Так, енді қаны бір үйдің ішін көріп қояйық. Бәрі нормальный тұр. Жарайды, бұл тұр. Так, осы кітабымды ашып оқиыншы, не бар екен, не жазып қойған екен. Так, ашамыз. Ештеңе жоқ, жарайды. Біреу бірдеңе жазып кетпеді ма деп оққанмын. Жарайды, мына жақта әне 2 үй тұр таудың басында, және неқта бірдеңе тұр. Соған барып көрейік. Шығып аламыз тауға. Оп. Осылай паркур деп өтеміз. Хоп, деп неқа секіріп. Осылай шығып кете саламыз. Easy. Мына жерде, міне, бізде костер бар екен бұл жерде, және мынау пеш маған керек па, керек емес па? Керек емес шығар, жарайды. Мына көмірлерді
алып кететін боламыз әлі алдыда. Жарайды. Бізде бүгінгі видео қысқа шығып қалса керек. Оған ренжімейсіңдер. Так, бізде енді осы нубтың өмірі, осы ең соңғы серия болып қалады енді. 10 сериямен бітеді дегендей нубтың өмірі. Егер кейінгісінде, яғни енді проның өмірі шығатын болады. Проның өмірін, яғни осы мерде шықсын десеңдер, давайте лайктарыңды басып, комментарияға қалдыруды ұмытпаңдар, достар. Жарайды, бізде ауылда ештеңе қызық жоқ. Уже нубтың өмірінде де қызық қалмады, достар. Оған айып етпейсіңдер, кейінгісі проның өмір шығады. Так, енді не істейміз енді? Жарайды, бізде осындай бір қысқа видео болып қалды. Енді келесі сериялар проның өмірі шығатын болады. Давайте осы видеоға 15 лайк жинаңдар. Содан кейін проның өмірі шығады. Осымен видео аяқталды. Конкурсқа қатысыңдар және де қош сау болыңдар.